Мысыр мемлекетінің тәуелсіздігі үшін күрескен мықты командир Мұхаммед Каримді Наполеонның әскері әбден шабуылдап басып алғаннан кейін өлім жазасына кеседі бұны. Сол кезде Наполеон Мұхаммед Каримді елің үшін, отаның үшін аянбай шайқасқан батырды бірден басын алып тастап, тарихта қара бет болып қалғым келмейді. Сондықтан сенің қарсылығынан қаза болған 10 мың әскерімнің құнының өтеуі ретінде 10 мың динар алтын бер дейді. Сол кезде Мұхаммед Карим, менде ондай ақша жоқ, бірақ саудагерлерде маған қарыз еді, олар 100 мыңнан аса динар маған қарыз, солардан сұрайын егер мүмкіндік болса дейді. Наполеон рұқсат береді, жендеттермен бірге бұлар көшеге шығады, базарға барады. Сол кезде әлгі өзіне қарыз саудагерлерге қараса, олар теріс айналып, бұдан қашқақтап, көмектескісі келмей, тіпті арасында біреу Александрияны құртқаның үшін, елдің экономикасын тығырыққа тірегенің үшін бет алды жаумен шайқастың деп бұның өзін кінәлайды, яғни бір тиында қаржы бермейді. Қайтып келгеннен кейін Наполеон айтады, мен сені маған қарсы шыққаның үшін, әскерлерімді өлтіргенің үшін басыңды алмаймын. Мен сені сендей мықты қолбасшысын бағаламаған надан халықты басқарғаның үшін және солардың жолында құрбан болып бара жатқаның үшін аямаймын деген екен. Яғни надан қоғам үшін күрескен адам соқыр адамға жол көрсету үшін өзін өртеген адаммен бірдей деген екен. Қалай ойлайсыз? Біздің де қоғам дәл осылай ма? Жоқ әлде керісінше ме?